Сәлематсыздар ма, құрметті көпшілік. Сейіт Кенжеахметұлы атамыздың Жеті қазына деген кітабынан, Жиған терген деген бөлімдерінен сіздерге тағы да бір бәрімізге өте таныс бір дәстүр салтты айтқым келіп отыр. Бұл қыздың ұзатылатын кезде айтылатын сыңсу мен қоштасу жыры жайлы. Бұлай жалпы құлағымызға сіңісті болып білетін сыңсу мен қоштасу деп айтылады. Айтылғанымен жастарға, қазіргі жаңадан отау құрып жатқандарға, ұзатылайын деп жатқан қыздарға біле жүрсін деген оймен сіздерге айтып отырып, бөлісіп отырмын. Сыңсу. Ұзатылған қыз өз босағасынан аттанар алдында өзінің ағайын туғандарын аралайды, былайша айтқанда қоштасады. Бірақ бұл дәстүрлі қоштасу емес. Жеңгесін ертіп ағайындарын аралап жүрген қыз жай жүрмейді. Ол өзінің балалық дәуренінің, оң жақта бұлғақта өскен бақытты күндерінің өткендігін, аяулы ата-анасының, туыс-туғандарының өзін мәпелеп өсірудегі еңбегін өлеңмен айта жүріп өксиді. Ондай өлең жырды сыңсу дейді. Базардан келген құйысқан, тарамай шашым ұйысқан, келіп кетіп жүріңдер, сағындырмай туысқан деп өзінің өтінішінде айта жүреді екен. Қыздың сыңсуы тәрбиелік мәні бар жарасымды салт. Бұл адамгершілік, әдептілік жағынан алғанда да өте орынды дәстүр. Өткені балалық күндерден ағайын ортасынан бөлініп кету оп-оңай іс емес. Ал қазақтың қазіргі қыздарының бұл дәстүрдің алтын арқауын үзіп алғаны өкінішті-ақ деп жазыпты. Қазіргі қызды ұзату дәстүрлері әрі де бар, бірақ өзінше жаңадан реңкімен, жаңадан құралған сөздермен әуенге, өлеңге қосып айтылып жүргенді сіздер естіп көріп біліп жүрсіздер. Сондықтан да бұны үзілді деп айта алмаймын. Екінші бір түрі қоштасу жыры дейді. Ұзатылған қыз өз үйінен аттанар алдында өзінің ата-анасымен, аға-інісімен, сіңлісі, жақын туыстарымен қоштасу жырын айтады делінген. Мысалы, әуеден ұшқан бұлдырық, құбыладан соққан ызғырық, жатқа кетіп барамын жаратқан соң қыз қылып. Атасы жақсы құл болмас, анасы жақсы күң болмас. Оң жақтан кетіп барамын, қыз еркелеп ұл болмас деп өзінің жат жұрттық болып жаратылғанын жырға қосады. Ең соңында жанымдағы қаным-ау, сіңлілермен інім-ау, жылайын алып келгенше, қош аман бол, күнім-ау деп бауырларымен қоштасады. Мұнда жылайын алып келгенше деген сөздің мағынасы бар. Өйткені дәстүр бойынша ұзатылған қыз жыл толмай өз үйіне бара алмайтын болған. Қоштасу қазақ қызының бауырмалдық, әншілік, суырып салма ақындық қабілетін аңғартатын тұрмыс салт жырларының ішіндегі көркем де көрнектісі. Қоштасу жыр соңынан қыздың жеңгелері мен серіктері де былай дейді. Айып етпеңіздер, кішкене тұмауратып қалыппын. Жылама бекем жылама, көзіңнің жасын бұлама, ұл болып тусаң әуелден сені мұндай қылама деп оған жұбату айтып, келешегіне жақсы тілек білдіреді. Салт жырларының тәрбиелік маңызы өте зор. Мұнда ұлттық дәстүр, халықтық қағида, ағайын туыстық қимас сезім, алдағы арман, бәрі де бар. Қоштасу жұбату сонымен құнды. Қызы аттанар алдында әкесі оған бата береді. Қызым, сен жаман әдеттен сақтан, ұят баспа, атаңа нәлет келтірерсің деген ақыл айтады. Күйеу баласына балам, қызымды қорлама, жасытпа, жақсы атым мен атағымды өлтіресің деп тапсырады. Дәстүр бойынша ұзатылған қызына өзінің әке-шешесінің билігі жүрмейді. Шыққан қыз шиден тысқары деген сөз осыны білдіреді. Бұдан кейінгі билік ата-ененің, күйеуінің қолында болады дейді. Енді қысқаша тоқталатын болсақ, қазақтың қара өлеңі деп келтірген екен, қыздың қоштасып айтқаны. Қалайы сандық кілтімай,
Жылама деген жұртым-ай, жыламай неғып тұрайын, заманым өтті шіркін-ай. Төрге бидай шашайын, төрге кілем басайын, айырма халқым айырма, жылап мауқым басайын. Базардан келген қос саулық, басыма тарттым ақ жаулық. Өзім кетіп барамын, сендерге бенсін денсаулық. Әкесіне айтқаны. Көк көйлек кидім төкпелі, мен әкеме өкпелі. Өкпелі болмай қайтейін, бір жылмаған көппеді. Есіктің алды жапырақ, жапырақ жатыр жалтырап. Әкем берем дегенде жүрегім ұштау қалтырап. Базардан келген матадай, бүктеп бір қойсаң жатадай. Ішінен шыққан баласын малғада ғиып сатадай. Шағида шапан қынай-ау, жат елге барсам сынайдау. Сынаса сынға толам ба, үйдегідей болам ба? Әуеде ұшқан сонадай, солқылдап жерге қонадай. Жастай мені бердіңіз, заманым болды, қандай боладай деген екен. Шешесіне айтқаны. Базардан келген тақтайым, сындырмай қалай сақтайын. Айналайын анамау, ақ сүтін қайтып ақтайын. Жылқы ішінде тебеген, базардан келген елеген. Айналайын анамау, сен қалайсың демеген дейді. Жеңгесіне айтқаны. Көк көйлек кидім бүрмелеп, етек жеңін түймелеп, бермейін деген жеңгем-ау, үйден де шықтың сүйрелеп. Шапан піштім бой бойлап, жағасын тіктім ой ойлап. Жыламай қайтып шыдайын, не қайтасың қой қойлап. Үй үшін айтқаны. Есіктің алды ошаған, жылқы ішінде қашыған, жыл айналып келгенше қошаман бол босағам дейді. Сіңілісіне айтады. Басыма киген бөрігім, қалтама салған өрігім, жыл айналып келгенше қошаман бол серігім. Бауырын айтқаны. Әуеде торғай өріп жүр, балапаны еріп жүр, айналайын бауырым, сағындырмай келіп жүр дейді екен. Міне, құрметті жастар, ұзатылайын деп тұрған қыздар, осындайдан үлгі алыңдар. Өздерің өлең жыр құраңдар. Дәстүрімізді үзіп алмайық. Аман саулықта тойда жолығайық.